соғыспенен егінді қатар алып қиындықтың барлығын жықтап айлар. Нұр дүлдәсі шырылдап жатқан менен азат күннің арайын күтті апайлар. Алда берген шаңырағын өшірмейім деп қиындықтың бәрінен шықты апайлар. Бүгінгі қыздар құсап жылап жүрмей қайғының барлығында жұтты апайлар. Апайлардың қадырын қайдан білсін бүгінгі ақ саусақ пен тік бақайлар. Мына қызды бір найман көндірген ау, сезімін ақылына жеңдірген ау, қызыма қатты қатты айттым ғой деп артынан байқатпай кеп сөндірген ау. Ел жұртқа езуінен сый беретін ақынсың, барған жерін игеретін халифа апай, тың жерді игерген ғой, ойлы қызға жаратқан мый беретін екпінді де ерекше рет кеп тұр, ойың болса мөлдір жан үйленетін. Найманның бір жігітін тауып алсай тың жерлерің болса егер игеретін. Шемет соқса мұнау ел, сол болар маған тартуын. Микрофон сөне тұрғанда, Мұхтар көңілін бөле тұрғанда, айқайлап халқым сендерге көрсетер едім шынайы Касем сотының қарқыны. Таба алмай жүр ол, маңдайдағы жұлдызын жаға алмай жүр. Бірақ та мен бұл жерге тойға келдім, бай іздеп келді деп пең маған қайбір. Ханипаны жыр етсем мақсатым сол, анамдай бір. Игеретін жерлерің болса дейді, мәселенің байыбына бара алмай жүр. Касем сот деп жаң өзің айтып ең ғой, сол ешкім қазір батыр бола алмай жүр. Кабинасы бос тұрған Касем сотпын, ешкімнің жүрегі оған бара алмай жүр. Жүрегі дауалап сәл келген менен, моторының кілтін таба алмай жүр. Ал енді кілтін тауып алғаным мен, жер жыртып маған соқа сала алмай жүр. Осылардың барлығы боп жатқан соң, көңілімде әрине алаңдай жүр. Алтай бойы алынбас отырардай, қысқасы қамалымды еш жігіт ала алмай жүр. Көңілім жайқалған гүл желек боп тұр ау, найман деген Мұхтардың ойы зерек боп тұр. Наймандарды кемсітер ниетім жоқ, осы ел талай жұртқа қорек боп тұр. Егін мал бизнесі де дамып жатыр, дәл қазір тамыр жайған терек боп тұр. Бұйыртса мен де келін атанармын, бұры солу
батыр, бұйыртса батыр ана атанармын, өз анамның ерлігі себеп боп тұр. Ханипадай батырлық қанымда бар, тарихым оған бүгін дерек боп тұр. Тек қана Касим соттан қорықпайдын, алда берген атамдай бір жігіт керек боп тұр. Мөлдіржан жарар енді түрегелсең, айтқан сөз қалжыңыма күле берсен. Моторымды ашатын жігіт жоқ деп, көтерілмей тұр екен міне деңсең, өзіңнің де талғамың жоғары ғой, орташа жігіт келсе күле берсен. Әйтпесе айналайын бұдан бұлай, мотордан май кетеді жүре берсең. Ай, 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 ай. Бір жігіт мөлдірді кеп ұстамақ па, жететін жүйрік едің ұшқан оққа. Бұл мөлдір айғайындар сан салалы, ұзаққа да шабады қысқа жаққа. Осындай қазақ көйлек киіп отырып, отыр десең отырады шпагатқа. Екпінді көрсетті ғой дос күткенін, бағаңды беріп жатыр бес қып сенің. Халипадай ауылға қалам дейсің, мен сенен мұндай сөзді еш күтпедім. Алда берген ұрпақтары бар ғой мұнда, көрсетіп жатыр міне дос күткенін. Соншама түңілмегін айналайын, соншама түңілмегін екпіндінің, еркектері қырылды деп естіп едің. Ай, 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 ай. Жігіттер көп бұл елде малдас қырар, ақылы талайларды алжастырар. Еңбекке де өнерге де бейім келет, аман болсын ылайым сол жақсыра, сол жақсылар. Бұйыртса батыр келін мөлдір деген, қалайша бір жаулығын салмас бұлар. Алтынның сынығы да алтын болар, керексіз боп далада қалмас бұлар. Халипаның артында мөлдір бар ғой, ұлы жолды осылар жалғастырар. Ай, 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 ай. Кірлетпей ұстап жүрем, бұйыртса аманатын ой. Сөз айтсам әр қашанда ел қолдаушы еді ау, қалай мөлдір мұхтар мен тең болмаушы еді. Елім дейтін ер әрке еш болма, елім дейтін ерлері болмас егер. Ерім дейтін әрине ел болмаушы еді. Ханипаны ұлықтап жатырсыздар, әрине көп қолдаса сел болмаушы еді. 17-ші ғасырда туғанында жауды қырған қоп бопайдан бірде бір кем болмаушы еді ой. Бұй ақындардың келгенде көші міне ол, береке дегеніңіз осы міне. Егін менен мал шаруашылық дамып жатыр, Құдайым береке берсін Аллам кәсібіңе.
қыз берсін әр үйдің бесігіне. Мөлдір жан, көп сөйлесең көзің шығар, емессің ақжай ақын емессің ғой, сөзің шұбар. Халипадай бір қызды берсін дейсің, сенікі алып ұшқан сезім шығар. Оны несін біреуге тапсырасың, сол қызды босанатын өзің шығар. Ай, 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 ай. Алла деп сөз бастаған бір ақын ек, әрине қарқынымыз сұрапыл ет. Ақындарды айтыс айналдыратын ғалымжан ағамызға рахмет. Бұл шағың жаңа қорған шағы боп тұр, құланның жермейтін қағы боп тұр. Ғалым ғалекеңнің отырған жері қазір, жақсылық басшылықтың тағы боп тұр. Алдарыңнан осындай күн жадырап, несібе үсті-үстіне тағы кеп тұр. Аллаға шүкір, міне ақын ұлы осындай батыр елдің бағы боп тұр. Ай, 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 ай. Қашанда бұл елде бар жақсы нағыз, мөлдір деген ерекше қасқыраңыз. Осы менен түйіндеп сөзімізді, түсейік сахнаның астына біз. Бұл ауылдың әкімі ерекше екен, айтып ек біз бағана жақсы уағыз. Шымкенттен кеп тұрған үш ақынға үш қап күріш беріпті астығаңыз. Қызылордадан үш ақын келіп едік, біз қалай қоржынымызды бос қыламыз. Ауылдың әкімін біз соларға бердік, біз аудан әкіміне тапсырамыз. Ай, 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 ай. Жеп алып қазысында жаясында ол, мұхтардың күріш болды жай осында. Алты қап күріш алып кетпекші ғой, Ханипаның тойының аясында. Сол қызды туатын сен шығарсың дейт, тудыратын бір адам жолық сегер. Мөлдір қыз, бар еңбегін аясын ба? Мұны мына жерде қаншама камера жүр, таспа қылып еліме жаясың ба? Келер жыл, жыл ай сайын жолығайық ауғалеке. Жәп жайлы камераның үгай ай саясында. Мен қашанда мөлдірді досты ялам, кигенмен жараспайды әшке оған. Жігіт болса туамын деп отыр ғой, бұл сөзді қаншамында ести адам. Қайдасыңдар екпіндінің еркектері, сендерге бұдан артық нести алам. Ай-ай-ай. Мөлдірде елдің елезуін жидырмайды ол, мынау мақтап өзін жерге сыйдырмайды. Екпіндіге ентігіп кеп тұрғанда елім маған қалайша сыйғылмайды. Жігіттер қайдасың деп шулама шей, жігіттер той біткен соң угай ай қимылдайды. Бәрекелді, рахмет.